ұшақ апатына қатысты арнайы үкіметтік комиссия құрылды. Дәл қазір қайғылы оқиғаның неден болғанын тиісті орындар анықтап жатыр. Премьер-министрдің орынбасары Роман Скляр апаттың себеп салдарын анықтау үшін халықаралық авиация комитетінің өкілдері де шақырылғанын айтты. Оқиға орнында болған тілшіміз Жандос Айтбайдың репортажы. Ұшақтың ішінде аман қалған жолаушылардың айтуынша алғашқы көмек шамамен 20 минуттан кейін жеткен. Өрт сөндірушілер оқиға орнында жарты сағаттан кейін болды. Құтқару күштерінің кешігу себебі ұшақ құлаған аумақтағы қардың қалыңдығы және бетон тосқауылдарының кедергі болуы дейді мамандар. Жалпы оқиға орнында құтқару және іздестіру жұмыстарына қаладағы барлық құтқару саласының қызметкерлері жұмылдырылды. Мыңға жуық құтқарушы мен 72 арнайы техника оқиға орнында құтқару жұмыстарымен айналысты. Сондай-ақ қаладағы 12 жедел жәрдем медициналық бригадасы зардап шеккендерге барынша көмек көрсетті. Алматы облысы мен Алматы қаласының күштерін осы жерге жібердік. Ұлттық ұланның әскери қызметтерін осы жерге жіберіп, осы жерде құтқару операцияларын ұйымдастырдық. Келген кезде 88 адамға көмек көрсетіліп, олар самолеттен шығарылған болатын. Ұшақ апатына қатысты үкіметтік арнайы комиссия құрылды. Комиссия мүшелері әуежайдағы алаңда және апат орнында болып, баспасөз мәслихатын өткізді. Никто не останется без. Апаттан қаза тапқан барлық жандардың жақындарына үкімет тарапынан барлық көмек көрсетіледі. Қазір біз осы апаттың себеп салдарын анықтауға халықаралық авиация комитеті өкілдерін шақырттық. Сараптамалық тексеріс тобы құрылды. Дәл қазіргі уақытта Алматы әуежайы қалыпты кесте бойынша жұмыс істеуде. Ішкі және халықаралық әуе қатынасында өзгеріс жоқ. Тек Бек Айр компаниясына тиесілі ұшақтар қызметі уақытша тоқтатылды. Әуежайда психологиялық көмек көрсету, төтенше жағдай мен жедел жәрдем қызметтері күшейтілген жұмыс жүйесіне көшірілді. Жандос Айтбайұлы, Алмас Сәдуақас, Эдуард Кон, Кенже Амраев, қорытынды жаңалықтар Алматыдан. Алматы әуежайынан Нұр-Сұлтан қаласына бағыт алған Фокер 100 ұшағы жергілікті уақыт бойынша таңғы 7:18-де әуеге көтеріліп, 4 минуттан кейін радардан жоғалып кеткен. Бірер минуттардан кейін қираған ұшақ әуежайдың ұшу алаңынан 2 шақырымдай жерде Алматы облысы Гүлдала ауылының маңынан табылды. Ұшақ бетон қоршауды сындырып, 2 қабатты құрылыс нысанына соғылған. Соңғы мәліметтер бойынша апаттан 12 адам қаза тапты. 8 адам оқиға орнында, 2 адам ауруханада, тағы 2 адам Алматы әуежайында көз жұмды. Жалпы ұшақта 93 жолаушы мен 5 экипаж мүшесі болған. Оның 2-і Украина, 1-і Қырғызстан және 1 адам Қытай азаматы. Әртүрлі медициналық мекемелерге 49 адам жеткізілді, оның ішінде 18-інің жағдайы ауыр. Әуежай диспетчерлерінің экипаж мүшелерімен ең соңғы рет тілдесуі бұл. Арадағы әңгімеден әуе кемесінің ұшуға дайындығын байқауға болады. Диспетчерлер ұшақты ұшу жолағына бұрып көкке көтерілуіне рұқсат берген. Бірақ көзді ашып жұмғанша болған жоқ, бақылаудан шығарып алады, байланыс кілт үзіледі. Бәрі әдеттегі ретпен жүргізілген. Тіркеу таңғы сағат 5:35-те басталып, 6:35-те аяқталады. Сағат тілі 7:21-ді көрсеткенде ұшақ әуеге көтерілген. Арада 4 минут өтер өтпес дабыл қағылады да, 7-ден 40 минут өткенде ұшақтың радардан жоғалып кеткені туралы хабарлама түседі. Кәнігі мамандардың өзі түс көргендей болып отыр. Таңғы рейсті уақытысымен бастап, уақытысымен жіберген едік. Сменадан дежурствода мен болдым. Экипаж бәрі қал жағдайы жақсы болды. Ақау ешнәрсені мен өзім пікірімше мен ешнәрсені байқамадым. Қаралы хабар көп өтпей жетті. Қираған ұшақ әуежайдың ұшу алаңынан 2 шақырымдай жердегі Алматы облысы Талғар ауданына қарасты Гүлдала ауылының маңынан табылды. Ұшақ бетон қоршауды сындырып, 2 қабатты құрылыс нысанына соғылыпты. Бұл жаңадан салынып жатқан үй, оның ішінде ешқандай адам жоқ. Апат болған жерде Алматы және Алматы облысының төтенше жағдайлар қызметі, полиция, ұлттық гвардия, жедел құтқару тобы жұмылдырылды. Барлығы 800-дей адам, 119 техника жұмыс істеді. Алматы қаласынан 30-дан астам жедел жәрдем көлігі тартылды. Президенттің тапсырмасымен премьер-министр басқаратын комиссия құрылып, оқиға орнына ұшып келді. Тағы да айта кететін жағдай, ешқандай жарылыс болмады. Бұл мына біз ішіндегі болған адамдарға қауіп келтірмеді. Өйткені егерде жарылатын болса, ол мына 88 адамды біз құтқара алмаушы едік. Бірақ өкінішке орай бәрібір адам шығын аз емес. Ұшақ құлаған бетте 7 адамның қаза тапқаны айтылған. Күн батқанша бұлардың саны 12-ге жетті. Ішкі істер министрлігі апатқа ұшырағандардың тізімін жариялады. Ажал құшқандардың арасында әуе кемесінің командирі Марат Мұратбаев та бар. Бұдан бөлек генералдар кеңесі қоғамдық бірлестігінің төрағасы генерал-майор Рүстем Қайдаров және информбюро ақпарат агенттігінің журналисті де бар. Қаланың емдеу мекемелеріне
жедел медициналық қызмет бригадалары 66 ауруды жеткізген. Соның 50-і бүгінгі таңда сол ауруханаларға жатқызылды. Жан сақтау бөлімінде бүгінгі таңда 10 адам жатыр. 4-і 4-ші клиникалық ауруханада, 6-ы Алматы облысының аймақтық ауруханасында жатыр бүгінгі таңда. Бұлар олар көптеген жарақаттардың түрлерін алған. Сондықтан бұл аурулар жан сақтау бөлімінде жатуға қазір емдеуге тура келіп отыр. Апат кезінде ұшақтың бизнес-класс орналасқан тұсына қатты зақым келген. Соққының көбін 14-ші қатарға дейін отырған жолаушылар алған. Мен борттың артқы жағында отырдым. Біз ұшқан сәттен бастап ұшақ дірілдей бастады. Кейінірек салондағы қол жүктері құлады. Мен қауіпсіздік белдігін байлаған бойы басымды бұғып отырдым. Тоқтаған соң басымды көтерсем, ер азаматтардың бірі апаттық есікті ашып, жолаушыларды сыртқа шығара бастады. Әйелдер мен балаларға жігіттер көмектесті. Бірден жан жаққа әуежайға хабарласты. Күзет көлігі, өрт сөндірушілер мен жедел жәрдем келді. Ол кезде қараңғы болды. Сыртқа шығарған адамдарды автобуспен әуежайға апарып, бірінші кезекте жағдайы ауыр адамдарға медициналық көмек көрсетілді. Ұшақтағы 93 жолаушының 8-і кәмелетке толмаған балалар, арасында 4 айлық нәресте де бар. Періштесі қаққан олардың бәрі аман сау. Балалардың барлықтарының жағдайы бүгінгі таңда жеңіл жағдайда, орта жағдайда. Ешқайсы да бүгін реанимациялық мероприятияларда іс-шараларға мұқтаж емес. Куәгерлердің айтуынша, ұшақ әуеге көтеріле бастағанда ұшу жолағына бірнеше рет қайта соғылған. Соған қарамастан пилот ұшақты тежемей әуеге көтерілген. Ол неге тоқтамады, немесе алға қарай неге жүрмеді? Оны тиісті орындар тексеретін болады. Ал әуежай басшылығы ұшып-қону жолағында ешқандай кінәрат болмағанын айтып отыр. Ұшу-қону жолағының жағдайы қалыпты болған. Дәл осы жолақтан 3 минут бұрын ғана Air Astana әуе компаниясының ұшағы Мәскеуге ұшқан болатын. Ұшақ ұшып шыққан жолақ қазір жабылды. Комиссия Бек Эйр компаниясымен бірге тергеу жүргізуде. Әуежайдың екінші жолағы қалыпты жұмыс істеп тұр. Ал ұшақ апаттарының себептерін зерттейтін биотехнолог Әмір Қуат апатқа адами фактор да себеп болуы мүмкін дейді. Оның айтуынша, дағдарыс кезінде адамның ойлау қабілеті мен оны іске асыру уақыты баяулай түседі. Ал сын сағатта ұшқыштың шұғыл әрекет етуі маңызды. Очевидецтер дейді ғой. Солардың айтуы бойынша, мысалға, самолет бір-екі рет, мысалға, өзінің жаңағы биіктігінен түсіп, сосын қайта көтерілген, мысалға, ол ұшу барысында, мысалға, ол жаңағы әуе кеменің фюзеляжының мұзғаптауына өте ұқсас болады. Әуе кеменің фюзеляжының мұзғаптаған кезде экипаждың, пилоттардың қабылдайтын шешімдері өте маңызды. Экипаждың дұрыс емес бір теріс шешім қабылдауы мүмкін болуы сол тура келіп тұр. Оқиғаның мән-жайы анықталғанша, Бек Эйр компаниясына тиесілі ұшақтардың ұшуы уақытша тоқтатылатын болады. Шынар Асанқызы, қорытынды жаңалықтар.